бүгін ұстаздар, бүгін мен сіздерге трендтегі қазіргі кезде сұранысқа ие тарсия әдісінің жасалу жолымен бөліспекшімін. Ол үшін біз Google-ге тарсия онлайн деп жазамыз. Сол кезде ең бірінші тарсия әдісінің ресми парақшасы шығады, тарсия мейкер дегенге кіреміз. Осы жерде, міне алдарыңызда тұрған, осы әдісті біз балаларға ұсынсақ болады. Яғни бұл әдісте, мысалы қараңыз, үш бұрыш пішінде жасалынған, мына жерде сұрақ тұр, мына жерлерде жауаптар тұр. Әрбір қабырғасына сұрақтың жауабын сәйкестендіру керек. Мұны біз тек қана үш бұрыш емес, сонымен қатар. Мынадай фигурада жасасақ болады, мынадай фигурада жасасақ болады, мынадай фигурада жасасақ болады. Яғни сіз сұрақтардың ретіне қарай бұл әдісті таңдап аласыз. Мысалы, мына вариантын таңдасақ, біз онда неше сұрақтан, яғни 30 сұрақтан тұратын тапсырма беруімізге болады. Немесе, мына жерде біз 9 сұрақтан тұратын тапсырма беруімізге болады. Оны қолдану үшін мына жерге астында берілген жерге өзіміздің сұрағымызды жазамыз. Мәселен, 4 қосу 5. Ал мына жаққа біз оның жауабын жазамыз. 9 немесе 9 азайту 8. Мында біз 1 деп жазамыз. Мында біз, мысалы, 4 қосу 4. Мында біз 8 деп жазамыз. Немесе 5 азайту 3. Мында біз 2 деп жазамыз. Немесе 3 қосу 4. Мында біз 7 деп жазамыз. Біз мында 9 азайту 6. Мында біз 3 деп жазамыз. 0 қосу 6. Мында біз 6 деп жазамыз. 20 азайту 10. 10 деп жазамыз. 10 азайту 5. Мында 5 деп жазамыз. Жазып болғаннан кейін біз «Export to PDF» дегенді басамыз, яғни бізге PDF нұсқасын жүктеп берді. Осыны біз бірнеше вариантта жүктеді, яғни біз оны нестейміз, печатать етеміз, принтерден шығарып алсақ болады. Содан кейін біз мына жерде «Save» деп, мына жердегі ссылкасын алып, достарымызбен бөліссек болады, немесе тазартып тастап қайтадан жазсақ болады. Дәл осылай етіп, біз мына жерде сұрақтардың ретін ауыстырсақ болады. Осылай етіп, біз жаңағы жүктеп алынған, қайтадан жүктеп алайық, міне, жүктеп алынған әдісті біз оқушыларға береміз, яғни оқушылар 0 қосу 6, демек екінші мына жақ қабырғасына сәйкес келетін 6 деген шешімді табуы керек. Өзімнің сабағымда қолданып көрдім, оқушылардың қызығушылығына ие болған әдістердің бірі. Қателеріңізге жарасын, каналыма жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.